Кей адамдарға өзінің ішкі мотивациясы жетпейді. Оған міндетті түрде сыртқы мотивация керек болып тұрады да. Сырттан біреудің беретін мотивациясына кәдімгі мұқтаж болып, тәуелді болып тұрады. Бұл негізінен адамның өзіне жауапкершілік алмауынан. Әрдайым құрбысынан, досынан, жолдасынан бір мотивация күтіп тұрады да. Шындығында адамның ішкі рухы күшті болатын болса, біздің қазақтар рухқа қойған адамдарымыз ғой, рухпен көтерілетін, рухпен семіретін. Ал рух қай кезде өшеді? Энергия ластанған кезде. Энергия өзінің ішкі энергиямен сыртқы жан мен тәннің гармониясы, тепе-теңдігін бұзған кезде ішкі рух өледі, мотивация өшеді. Сондықтан әрқашан адамның ішінде тепе-теңдік болу керек, баланс, гармония болу керек. Ал осы тепе-теңдікті, осы гармонияны ретке келтіретін ол энергия.